Шетелден көлік сатып алған әр қазақстандық барлық салықпен алымды төлей отырып, оны тіркеуге және кедендік рәсімдеуден өткізуге міндетті. Бүгінде шет мемлекеттен темір тұлпар алдыратын қазақстандықтардың саны артып келеді. Қазір қала көшелерін байқасаңыз, біздің өңірде де сырттан келген көліктер жүйткіп жүр. Ал оларды уақытында тіркеу үшін мемлекеттік кірістер департаменті полициямен бірлесіп арнайы рейдте жүргізді. Тексеру кезінде шетелдік көлік иесінің қолында рәсімделген құжат болмаған жағдайда көлік уақытша тұраққа қойылады. Айта кеткен жөн, көлік шетел азаматына тиесілі болса, ол біздің елде бір жыл мерзімге дейін еш тіркеусіз жүре алады. Тек қана шетел азаматы айдап жүруіне болады Қазақстан Республикасына, оның мерзімі бір жылдық. Егер де шетел азаматынан Қазақстан Республикасы азамат алатын болса, оның құжатында қолдарында құжаттар болу керек, сенім хаттар болу керек, инвойсы болу керек, купле-продажа болу керек, сатылған және техпаспорт болу керек. Со бойынша апарып кедендік рәсімдеу орталығынан рәсімдеу керек. 41-ші разъезде кедендік рәсімдеу орталығы бар, соған келіп кедендік рәсімдеу бағасы қанша тұратынын білулеріңізге болады.